Өзін өте жақсы қырынан көрсетті. Енді көре отырайық осы тартыста. Қазақстандық балуанға оңай болмайды. Дегенмен де Диас Сайлауовты өзінің осал еместігін осы жарыста байқатқан болатын. Бұл жол қалай болады? Ризақ Бейшекеев өте шабуылдауды ұнататын балуан. Қазір шабуылдайын деп өзі жығылып қалды. Бірақ ешқандай әдіс жасалған жоқ бұл жерде. Сондықтан тік тұрып қайта күресетін болады. Диас Сайлауов қазір көбіне көп қарымта шабуылға жүгінеді. Қарсыласының шабуылдағанын күтеді. Міне әдіс жасауға талпынып көрді. Артына шықты. Жоқ, шыға алмады. Мүмкіндік бермеді. Разақ өте жылдам. Төртші қамту бойынша Қырғызстандың лидерінің чексіздікті қошу ал. 4 жұмаға болғыны 500 сом. Максималды ұлламдықтағы чексіз интернет. Ақысыз мессенджерлер менен социалдық тармақтар. Wi-Fi'ді ақысыз тарату. Чексіз чалуылар. Жоғырқу сапаттағы 200-ден ашуын телеканал. Этно медиа онлайн кинотеатрын ақысыз көрі. Мой отіркемесінің же Остор дүкендерінің ақысыз есім. Барына чексіз. Диас Сайлауов үшін мұны барлық жанкүйерлер көрермендер қолдап отыр ғой, сондықтан да намысты қолдан бермеуге тиіс. Ай, міне качерге әдісін жасауға талпынған еді, болмады. Дегенмен де артына шықсам 2 ұпай алады, 2 ұпай бар. Енді одан кейін осы жерден де шыдау керек, енді шыдау керек. Қазір бұл жерден айналдыратын болсам, Бозгілемді онда жағдай қиындайды. Міне көтеріп алды. Ай, 4 ұпайға татитын әдіс жасады. Керемет, қандай керемет әдіс жасады. 6-0 босама деп жатыр Диас, бірақ көріп отырсыздар. Разақтың арасында Ақжол Махмудовтың мақтайтындай жөні бар екен. Дәл осындай кесек әдісті жасайтын балуандар қазір сирек қой. Вот как раз эта схватка является показателем, да, что называется, нашла коса на камень. Но опыт здесь берет вверх. Вот Разак Бейшекеев показал как раз свою опытность, да. Вот Диас Сайлауов делал вертушку, провернулся, хотел выйти назад. Но Разак не дал ему забрать этот, зафиксировать балл. Сумел отзащищаться и подняться в стойку. Во втором эпизоде, наоборот, значит, получается, Диас Сайлауов, точнее, Разак сделал кочережку, не получилось, но он вышел назад и зафиксировал 2 балла, то есть забрал свои 2 балла. И после этого еще провел 4-бальный прием с очень высокой амплитудой, шикарно бросок провел просто шикарно, и слов нету, и показал, то есть вот как раз это показательно, как надо выжимать свой максимум. То есть, когда есть шанс, надо выжимать. Потому что, допустим, шанс у Диаса был. Он должен был, по идее, эти 2 балла забрать. Когда он провел, значит, прием вертушку и не докрутил, он должен был припечатать руку, по идее, зафиксировать руку соперника и выйти назад. Но очень показательно, на самом деле, для молодого поколения. Если ребята смотрят, вот обращайте внимание, ребят, что нужно дожимать, то есть свое преимущество. То есть если вы уж начали, потратили энергию, надо фиксировать результат. А получилось, что он потратил здесь силы в холостую, в то время как его соперник, наоборот, из каждого своего технического действия выжил максимум, да, и поэтому он ведет 6-0. И на самом деле очень рискованно, потому что еще 2 балла и будет техническая победа. Ну, я так понимаю, сейчас они дожидаются перерыва, чтобы немного передохнуть и после уже, скажем так, более содержательную борьбу, именно в плане того, что он выжимает из каждого момента, фиксирует результат. Разақтың бапкерлерінің арасында біз жаңа ақыл кеңес беріп жатқан азында Қырғызстан құрамасының, ұлттық құрамасының аға жаттықтырушысы Қарашолақовты көрдік. Ну, пошла борьба за захват. И что вот интересно, сейчас вот Разак не пятится назад, как многие, когда имеют преимущество, начинают пятиться назад. Нет, вот он идет, борется за захват. То есть, что на самом деле важно, потому что как раз по первой минуте будут оценивать, кого будет ставить в партер. Такое вполне возможно, что если сейчас запереться в обороне, то в партере Диас, как показал, ну, пробившись в финал, что он как раз из партера очень неплохо делает приемы, да. Так вот, вяжет ручку, там они в пальцах сцепились, ну, посмотрим, что сможет ли материализовать, да, то есть вот 2 минуты до конца схватки, 6-0, да.
Ну, предупреждение делают синему пока вот рефери на ковре. Так вот плотно, да, на ручках очень плотно, да, то есть не дают друг другу ничего. То есть так вот боковой секундантам делают предупреждение, чтобы были потише. Ну, понятно, болеют свои секунданты, подсказывают. Это на самом деле такой тонкий момент, да, то есть неизвестно, слышит ли ученик тренера или нет, но с точки зрения эмоций, да, тренеру легче, когда он подсказывает, да. Вот посмотрим. Ну, пока, да, такое ощущение, что Разак Бейшикеев просто отстоит, потому что Диас не сумел пока подобрать ключики к обороне Разака и как-то вскрыть ее. Пока не видно, не просматривается. Ну, вот неплохо вроде, ну, не зафиксировал захват. Ну, нет, тут посадку сделать. Посадка делается на ближнюю ножку, а эта нога у нее далеко, и таким образом посадить сложно. Тем более первым действием. Посадку делать можно как подготовив, да, проведя подготовительные действия, уже можно сажать на ногу, что называется. Ну, да, 42 секунды. И, скорее всего, что-то мне подсказывает, что Разак довезет эту схватку до победного конца. Потому что пока Диас не демонстрирует каких-то вещей, которые могут говорить о том, что он отыграется. Тем более, ладно бы это был балл 2, ну, который можно там одним каким-то техническим действием обойти. Даже сейчас он проведет полноценный 4-бальный прием, будет 6-4. Да, ну, зафиксировал шею, подгружает. Разак, ну, очень грамотно ведет схватку. Опыт все-таки сказывается, и сразу видно, да, что не хватает. То есть он свои возможности не упустил, свои 6 баллов заработал и спокойненько теперь отрабатывает там, в обороне. И, в принципе, такая, причем зубастая оборона, очень крепкая, да. Довел до победного конца, и можно поздравить его. Басеке, мына сонымен Қырғызстан құрама командасы екінші алтын медаль алды бүгін. Босың алдында өздеріңіз көрдіңіздер. Ақыл Сулайманов жеңіс жетсе, бұл жолы Разак Бейшекеев жеңіс жетіп отыр. Сөйтіп, мұның бауырмалдығын көрсетіп,